Ассалаумағалейкум, ағайындар, бау-бақша сүйер қауым! Бүгінгі видеомызда жүзім жеміс ағаштарында көптеп кездесетін аурулары жайлы айтамыз. Сіздің бақшаңыздағы жүзімдеріңіздің жапырақтары точка-точка болып, жемістері осындай болып бүріліп, ағып кетіп жатса, бұл ауырып тұрғанның белгісі. Оны емдеуге көмектесетін препарат жайлы айтамыз бүгінгі видеомызда. Видеоның соңына дейін қараңыздар, каналға тіркеліңіздер, видеоның соңында бір лайк баса кетіңіздер, қолдау білдіріп отырыңыздар, ағайындар. Енді көпшілігіңіз көрген шығарсыңыздар, бақшаңыздағы жүзімдеріңіз жаздың күндері осындай пісуге жақындағанда жапырақтары точка-точка болып, жемістері бүріліп, ағып кетіп, жеуге жарамсыз болып қалып жатады. Біреулер ойлауы мүмкін, бұл күннің ысысынан болады немесе басқа заттардан болады деп. Жоқ, бұл сіздің жүзім жемістеріңіздің ауырып тұрғанының белгісі. Негізінен жүзімдерді көктемде ашқан кездері арнайы препараттармен жақсылап жуып, дәрілеп жіберуіміз керек. Бұл сіздің жүзімдеріңіздің осындай пісуге жақындағанда мынандай аурулардан аман болуына жақсы көмегін тигізеді. Бірақ оны енді көктемде жасау керек. Енді сіздің бақшаңыздағы жүзімдеріңіз ауырып тұрған болса, оны дер кезінде емдемесеңіз, ол бір біріне өтіп, түгел барлығының жарамсыз болып қалуына алып келуі мүмкін. Енді оны сізге емдеуге көмектесетін препарат жайлы айтайын деп отырмыз. Бұл, мінекей, Тапас К деген препарат. Бұның ішінде 2 миллилитр ампула болады. Енді 4 миллилитр, 6 миллилитр болуы да мүмкін. 2 миллилитр Тапас К, 2 миллилитрін 10 литр суға, 10 литр жылы суға жақсылап араластырамыз. Сосын өзіңізге ыңғайлы шашатынмен жүзімдердің жапырақтарына, барлық жеріне қалдырмай, түгел шашып шығуымыз керек. Бұл сіздің жүзімдеріңіздің жемістерін аман алып қалуына жақсы көмегін тигізеді. Тапас К деген препарат, 2 миллилитрді 10 литр суға араластырып, жақсылап шашып шығуымыз керек. Осыны жасап көріңіздер, достар. Сіздің жемістеріңіздің аман алып қалуына жақсы көмегін тигізеді. Видео ұнаса, бір лайк баса кетіңіздер, каналға тіркеліңіздер, қолдау білдіріп отырыңыздар, ағайындар. Жемістеріңіз көп болсын, аман сау болыңыздар!